Соңғы қоңырау. Сол үшін біз мектептің қасында мартқа келдік. Қазір киноға барамыз. Иә, мектептен шығып киноға келдік. Мына балдарды киноға алып келдік. Күшті. Иә, мектептен шыға салып келдік. Мына, аха, жүріңдер. Ой, дала. Киноға кіреміз, иә. Қандай кинолар бар, көреміз. Иә, сол. Біреулер жылап жатыр, 11 сыныптағы көбісі. Жылады ма? Андай. Мен төртінші сыныпты біттім. Мынау алтыншы сыныпты. А мен бірінші. Каникулға шықтық деп қуанып жатсыңдар ма? А? 3 ай. 3 ай. Не істейсіңдер 3 айда? А? Қатты сөйлеңдерші. Неше? Туған күніміз бар. А, барыңардығы. Үйімде біз аквапаркқа барамыз. Аха. Қазір ыстық барамыз. Жүріңдер. Менде ешкімге заметить тем, что я сен челкасы жоқ. Челкасы баяғыда қолда челка болған еді, а қазір қарай жоқ. Мына қайсы? Мартқа келдік. Мына Сейфуллин мектепке жақындау кішкене. Балдар киноға кіреміз деген соң, жарайды деп киноға алып келе жатырмыз, иә? Мама, айттым ғой, менде челка бар, иә? Иә. Бұрында даже мама білетін, менде челка бар. Вайкикиге. Қай жақ? Жүр, жүр мына жақта. Мына жақтан көтерілеміз. Ал. Вайкикиге кірдік. Осы жерден көтерілеміз. Ал. Жүріңдер, көтерілейік. Тез, тез, тез. Әй, ойнамаңдар, жүр. Ойнамаймыз. Тез, тез. Ал. Ал. Мына жақта детский киім. Давайте киімдер көреміз, қандай киімдер бар детский. Әкел. Рукия жаңа азанда жылады, көйлек киемін деп ше. Жүр. Қараңыз, қандай туалеттер. Күшті екен, иә? Қыздардікі ғой ол. А? Ну, Мариам. Ой, аквапаркқа баратын кезде алу керек. Мындай бар ғой сенде, иә? Я менде көп қой. Кепка болсын. А, Рукияға көйлек көрейікші. Рукия көйлек деп. Андай детский көйлек. Ал, мына жақтамыз. О, мынандай сумкалар бар екен. Чемодан. Мама тастап шетті. Чемодан не істейсің ғой? Детский совсем. Мынандай кепкалар бар екен. Жиырма 11-да. Рукияға кепка алып береміз. Мама, мама. Саған мына бергеші, Есеп. Ал. Қандай? Сенде бар ғой, иә? Кел, Есеп, көрейікші. Давай, панамка бар екен, Есеп. Давай, панамка. Кел, Есеп, көрейікші панамка. Киіп көрші. Симайды басыма. Сыймай ма? Мынандай сумкалар күшті. Ойбай. Яркий екен. Яркий. А, қарашы, мынандай кепка бар. Күшті. Бас көрсет. Қара, қара. Модный. Қара мынаны. Ясеука, қарашы, мынандай кепка бар екен. Модный. А? А? Дұрыстап кисеші. Қазір. А? Қандай? Күшті ма? Отыр. Цветтер де осындай екен, иә? Мындай пони бар екен, қара. Мама, андай алайық. А? Босоножки, что ли? А? Мынандай киіп көрші, Есеп, көрейік. Күшті екен, иә? Мына да, мынау күшті ғой, Есеп, мына резиновый аяғыңыз. Иә? Су болса. Мынаны киіп көрші. Мама. Шеш былай. Мынаны алсай. Мынанысын. Тарт, шешші. Киін. Алма қояйын. Ки, ки, көрейік. Жап ана жерін. Ұнай ма? Тұршы, көрейік. Аласың ба? Мындай қылшы по бокам. Күшті екен, иә? Вау, прям. Давай осыны аламыз, иә? Давай, жүр. Прям ана су болса да жақсы. Осыны алып берейінші. Осындай алатын болды. Ясек. Күшті екен. Блестящий, розовый. Ананы ілдіре сал, онша удобно емес сияқты ол, иә? Ілдіре сал оны. Мариям, сөйтші. Ойбай. Саған ұнайтындар жоқ па? Бар ғой. Қайсы? Жоқ, міне. Жоқ, мына сияқты алсаң, күшті екен. Ясек өзіне күштісін таңдап ал. Мына Спорт Мастер бар ғой, сол жақта да бар аяқ киімдер. Может, сол жақтан көреміз, а? О, қараңыз. Бірақ басылмайтын жауы бар. Купить. Мынандай бар екен, изи. На лето осы жақсы, енді осындай ал. Мынаны үлкен болса, алып алсайшы сен де. Болмайды. А? Осы жерден қарасаң. Алмасын на лето. Ол ыстық болады ғой. Мынандай, мынандай бар екен, Мариям. Мына. Ал не құлап қалды? Или мынадан, мынау үлкен ба? Осындай не хочешь? Ой, мынандай. Ал. Қойшы, кроксы резиновый бар ғой. Мама, мына ненікі? Қоя сал оны. Рукияға да мынандай алғым келіп тұр, мынандай. Рукияға жоқ, иә, размер? Мынандай. Жоқ, ондай кроксы бар Рукияда. Жүріңдер. О, пижама мынандай бар. Сенде пижамалар көп. Мына қара, кофталар, двойкалар бар. А, мына жақта да бар екен. Жүр, көреміз. Қараңыз, кішкентай ғой. О, мынандай. Мынаны қарашы. Рукияның мына. Е, мен көрсем. Мына ұстайтыныңызшы. Малышковый. Вау. Мына әдемі екен, қара. Иә? Мынау да әдемі екен. Мына күшті екен. Рукияға ұнай ма? Қандай алайық Рукияға? О, ол Васил, Рукияға сыймайды. Мынау келеді Рукияға. Мына қандай? Мына. А, Рукияның қолы бар. Рукияның этот аяғы жіңішке ғой. Лучше мынандай алайық Рукияға. Ал? Мынандай. Мама, мынандай алайық, көркендердікі сияқты ғой. Жоқ, ондай бар ғой. Мынандай легкий. А, мынандай бар екен. Қараңдар. Мына, ойбай, алшы. Мынандай бар екен. Жеп жеңіл. А? Күшті, иә, мынау? Мама, қараңыз, не там? Или мама, мынандай алайық та. Давай, я сен мынаны қарашы, мына күшті екен. Может, вот такой? А, қара. Или такой. Мына ма? Екеуі бірдей. Иә, бірдей екен. Күшті. Мына просто. А, еще мынандай бар екен, қараңдаршы. Ал, ала салшы. Мариям. Мына, мынандай. Қандай екен? Размері бірақ та жоқ. Мынандай бар екен, қарашы. Мама, қараңыз. Еще Қараңыз. Негізі өзін алып келу. Давайте келесі рет өзін алып келеміз. Азық шығады. Магазиннен ала келу керек. Мынау почти 10 мың теңге. Мына просто чумаки, что. Қараңыз, қандай бар. Там, Оп, привет. Неге? Неге мынаны айтып айтайын. Күшті. Осыны алып келеміз. Лиза, мама, мынандай. Мама, мынандайшы. Мама, мынандай. Қарашы, мынандай. Алатын болдық, қараңыздар. Ясек осыны таңдады. Күшті, иә? Еще этот Рукияға көйлек өзін әкелеміз, иә? Өзін алып келіп кигізіп. Иә. Ұнады ма? О, Майнкрафт. А? Майнкрафтта крипер, мама, қараңыз, крипер. Мариям, шашыңды қара. Менде бар ма? Ойбай. Бар ясно? Иә. Кассаға барайық. Роддомға арналған. Кассалар аяқта или бесплатно ма? Мынау не? Мама, қараңыз, еще мынандай бар. Ну, Мынандай туфлилер бар. Беріңізші, сөйлей салыңызшы маған. Қыздарский. Бір сабын сияқты. Пробный духилар. Эй, а что потом? Тестер деп қойды. Кедамин дат деген. Ясно? Күшті екен бәрі. Если нужно, это. Ой, Тиме, тиме. Қазір. Мына касса істей ме? Касса. Аллергия. Ау. Ойбай, менде, кстати, ұмытып кеттім, менде аллергия ғой духиға. Мен қызарып бастадым уже, бірақ аллергияны маленький бола береді. А, жүр енді, это кинодан шығып келе жатамыз. Қоя сал. Мына біреу қалып қойды. Тығып қойыңыз. Потом аламыз, иә? Прикинь, тез алып қойса. Алып кетіп қаламыз. Басқалар да бар. Жүр, ала саламыз. Да, алып кетпеймін ол точно. Жүр, жүр, төлесін. Тығып қойыңызшы осы. Жарайды, тығып қоялы. Или осы сумочканың ішіне салып қоя салыңызшы. Ау. Сумочканың ішіне. На, қоямыз былай. Потом алып кетеміз, жүр. Киноға тағы да отырып алдыңдар ма? Жүріңдер тез. Ал. Ай, жүріңдер, еще көтерілеміз. Ана жақта. Димаш қайда? Шық, қайда кіріп кеттіңдер? Шық, шық, жүр. Жүр, мына жақта, по-моему, кино или мына жақта. А, мына, мына жақта. Мына, не көреміз? Лило, Стич, Громовер, Да? Громовержцы. Миссия невыполнима. Может, ана жақта? А? У них Мына Лило мен Стич, осыға кіріп, уже кіріп жатыр адам. У них жиырмада басталады. Киноға қайтадан не алып жатсыңдар? Ойбай. Слаш алып жатыр қайтадан. А, ана жаққа бар, жүр. Мам, баблгам көп. Баблгам? Ана, қараңыз. Бір нәрсе көрсетейін. Да? Төгіп алмаңдар, иә? Баблгам көп. Мына 5000 теңге. Мороженое бар ма? Қанша мороженое? Мороженое. А, мынандай ма? Жоқ. Құйма хочу. Ал. Ақырын төгіліп жатыр. Ал. Аха. Жай, жай, төгілейін деп жатыр. Ішіп тастаңдар. Төгіліп қалды. Дәмі қандай екен? Вкусно. Там, короче, дискотека. Там Жүріңдер. Кино. Ал. Попробовать етейін ба? Я. Давай. Чем песня. Сол наш Пека. Жүріңдер, ал. Пойдем, мама. Әйдер. Жүр. Киноға кіреміз, болды. Мына Стичке кіреміз, иә? Стич? Мама, Ал. мама, уже Стич басталды. Жоқ, қазір әлі уақыт бар. А тут нет Стич. А, Лило мен Стич. Осыға кіреміз қазір. А, сюда да? Отырыңдар мына жақта, пока күтемін. Бесінші зал. Біз уже киноға кіреміз, иә? Шыққаннан кейін. Ана бесінші зал. Қазақшасына аз ғой деймін, иә, адамдар. Әлі жабық, жүр, күте тұрамыз. Мына жаққа күтіп, күтіп отырамыз, жүріңдер. Мына жақта отыра тұрайық. Мына киноға кірдік, иә? Қазір күтіп жатырмыз. Нақты камераны мына 3 минут. Иә. Адам жоқ қой, қараңдаршы, бар ана. Этот, қазақшасына ешкім кіргісі келмейтін сияқты ғой. Мама, қараңыз. Иә. Ал. Қазақшасына 5-6 мың адам ғана. Қайда? Ал, жүр, заказ берейік. Біз қазір заказ бердік, иә, кинодан шығып. Сен суши заказ бердің, иә, сен детское меню, иә? Сенікі детское, Димаштікі да детское меню ғой. Менікі суши, иә, сен Мариямдікі. Қазір жеп аламыз дағы, үйге қайтамыз. Потом Рукияны алу керек, иә? А, Димаш мен Ясинянікі келді заказы. Димаш, бар, алып кел, фри еще. Еще подарок бар ма ішінде? А, көр. Димаш екеуміздікі не бар екен ішінде? Кола, Стич бар ғой, Стич. Қазір Стичтің киносынан шықты бұлар. И Стич подарок алды, иә? На. Ана кола істеп бола ма? Что надо? Детский меню ішінде. Бургер, фри, кола. Ештеңе бермеймін. Берді тоже Стич ана, брелок бер. Бір сен детский заказ беру керек. Са сушиге только суши береді, подарок береді. Ну, мынандай күшті подарок. Зачем? Зачем? Кола ішіп жатыр. Вообще не. Вот үлкендер насады. А, дәмді ма? Суши келеді. Ну, анализға сосын бару керек. Қандай? Стич. А, көрсетші подарок. Вау. Стич па? О, сондай кеді. Мариям екеумізге келдік мына Цезарь. Суши Есенька. Америка, иә? Ас болсын бізге, иә? Дәмін көрейік, жейік. Потом үйге қайтамыз. Сонымен қалай қыдырдыңдар? Күшті болды ма? Солай біздің видеомыз бітеді. Иә. Сау болыңыздар. Иә. Біздің каналымызға тіркелу. Лайк басып, комментарий жазыңыз. Иә, сонымен Сау болыңыздар.